Артық салмақтан қорықсақ та, тәтті торттан бас тарту мүмкін емес. Бұл барлық нәзік жандылардың басты дерті десекте қате айтқаным болмас. Ал бұл барлық мейрамдарды негізінен тортсыз елестету, яғни тортсыз атап өту мүмкін емес. Сол себепті арнайы сіздер үшін фисташка тортын әдіс тәсілдермен бөлсеміз, тағамтай майдарына кезек береміз. Қазір біздер фисташковый тортын дайындап жатырмыз, енді онын салу сәтін бастаймыз. Ең бірінші осылай онын жай-жайдан салып отырамыз. Бәрін бірден салмаймыз, себебі басылып қалады, я, массымыз. Осылай астыдан үстіге қарай, дәл жаңа бірінші қайталағанымыздай, астыдан үстіге қарай араластырып отырамыз. Ішінде ешқандай түйіршіктер қалмау керек, я, себебі түйіршік болатын болса, піскен кезде арасынан көрініп тұрады. Постепенно екінші шағымыз жасаймыз. Бай, фольгіні алып. Фольгіні осылай айнықтан жағына жарыстырып тастаймыз. Жүз-алпыс градуста жарты сағат пісіреміз, е? Міне, қойдық. Енді қараңыздар. Нанын осылай теңдей бөліп, құямыз. Енді осыны 160-170 градуста 30 минутқа жібереміз, е? Бисквитімізді теңде екіге бөліп аламыз. Осылай айналдырып, бірінші айналасын кесіп аламыз. Содан кейін барып, орта жағын кесеміз. Енді осыны бір келкі болғанша миксерлейміз. Ондай қатты кішкентай қылмаймыз, е? Арасына, начинкасына салуға фисташковый бисквиттар мен клубника, кислый клубника бір-бірмен күшті дәм береді. Енді подложкамыздың астына кішкене жағы жүреміз жылжымас үшін. Сәнкен. Наны осай айналдырып жүргізіп шығамыз. Енді ортасына начинкасын саламыз, клубниканы. Клубникаларымыз саламыз. Енді қазір сұртынан біздер патчок ағызамыз, шоколадный патчок. Нанын бойы жарық қалады, е? Нанын саламыз. Үсіне, так, сливки. Сливки ғой жүреміз.
и микроволновки ертуге жібереміз. Және араластырған кезде біздің мына полиуреніміз, шоколадымыз сұйылады. Әкепті осылай қасықпен аламыз. Және де мынаның шетіне ағызамыз. Біреуін ұзын өзіңіз длинасын келтіресіз.